Пайғамбарымыз Зейд ибн Харисаны азат етуі. Кәлп руынан Зейд ибн Хариса есімді 8 жасар бала анасымен еріп нағашыларына қыдырып барған тұста ішкі шайқастар басталып кетіп, Зейд адасып қалады. Дұшпандар қолына түсіп қалған ол құл болып кете барады. Ол кезде арабтарда құл сататын арнайы базарлар болған. Сондай базарлардың бірінен кішкентай Зейдті Хазіреті Хадишаның жиені Хаким ибн Хишам 400 дирхамға саудалап Меккеге алып келеді. Хазіреті Хадиша кішкентай Зейдке жаны ашып, өз үйіне әкеліп паналатады. Сүп-сүйкімді бала отағасы пайғамбарымыздың назарын аудармай қоймады. Хазіреті Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам Хадиша анамызға қолқа салып, Зейдті өзіне басыбайлы беруін өтінеді. Жолдасы қарсы болмайды әрине. Пайғамбарымыз оны иелігіне алған сәтте құлдықтан азат еткендігін білдірді. Ол әрдайым баршаның азаттығын аңсап, құлдықтың бұғауына түбегейлі наразылық білдіріп өткен жан. Адам баласының бір-бірінен айырмашылығы иман дәрежесінде ғана екенін ұқтыруға күш сарп еткен. Мейлі бала, не үлкен болсын, еркін, азат өмір сүруге тиіс екенін түсіндіруден талмаған. Сонымен уақиғаға оралайық. Зейдтің атанасы баласынан айырылып, күндіз күлкіден, түнді ұйқыдан қалған. Ботасынан тірідей көз жазып қалған ана үйде отырып қасірет шексе, әкесі не де болса іздеп шығайын деп ауыл-ауылды аралап кеткен. Жалғызын жоқтап барған жерінде көше аралап жүруді әдетке айналдырған. Ал Зейд болса, атанасының алақан жылуын жоқтатпайтын жандардың қолына түскен соң, үй үшін ұмытып та кеткен. Баламысың деген осындайды айтылса керек. Өзіне барынша көңіл бөліп, еркелетіп, аст үстіне түскен адамдардың сүйіспеншілігі бала жүрегін жаулап алғандай. Бұл күндері Зейд Хазіреті Мұхаммедтің саллаллаху алейхи вассалам жанынан ажырамайды. Бар дүниені ұмытып, пайғамбарлар падишасының қамқор құшағында бал дәурен балалығын өткізіп жатты. Күндердің күнінде Кәлп руынан бірнеше адам Қағбаны зиярат етуге келеді. Сол жерде Зейдті көріп қалып, шырамытып шақырып онымен сөйлеседі. Әңгімелесе келе, Зейдті таныған олар әке-шешесінің күндіз түні іздеу салып жатқандығын, жылай-жылай көз жасы су алғанын айтып жеткізеді. Зейд құдды ештеңе болмағандай жайбарақат айтылғандарды тыңдады. Бәрін тыңдап болған соң былай деп жауап берді. Ата-анама ауыр екенін сеземін. Көз жастарын көл қылып қайғыруда заңды. Тек сіздерден өтінішім, менің айтқандарымды әке-шешеме айна қатесіз жеткізсеңіздер екен. Мен олардан жырақтамын. Бәйтулланың маңында тұрамын. Қызмет қыламын. Аманмын, саумын. Ендігі жерде еш уайымдамасын. Босқа шығындалып іздемесін де. Шүкір, жағдайым жақсы. Көйлегім көк, қарным тоқ. Қайырлы, мейірімді отбасының қамқорлығындамын. Ешқандай мұқтаждығым да жоқ. Зәрулік атаулыны ұмыттым деді. Баласының хабарын ести сала, әкесі Хариса інісі Қағыпты ертіп, апыл-ғұпыл Меккеге қарай жолға шықты. Зейдті сатып алу үшін бар жиған тергенін жанын алды. Көрмеген жердің ой-шұқыры көп болады емес пе? Сұрай-сұрай соңғы пайғамбарды да таптау. Хариса келген бетте, «Уа Құрайш қауымының мырзасының ұлы, Құрайштың жоғарғы мәртебелісі, сіз биік мәртебеге ие болған рудың өкілісіз, қасиетті харамды мекендеген елдің ұлысыз. Бәйтулланың маңайындағы құлдарды азат етуде өз қолыңызда. Менің жоғалтқан ұлым да осында, сіздің жаныңызда көрінеді. Қапылыста көз жазып қалған жалғызым үшін жанымды беруге әзірмін. Қанша десең де құнын төлейін. Баламды азат ете көр, деді жалыныш үнмен. Ұлыңның аты кім? Зейд ибн Хариса. Басқа өтінішің бар ма? Жоқ, бар тілегім баламды босатсаң екен. Олай болса Зейдті шақырайық, өзінің ойын сұрайық. Егер сізбен бірге кетем десе, ақысыз, пұлсыз сіздікі болсын. Ал егер менің қасымда қалуды қаласа, валлахи, мені қалаған адамды мен де қалаймын. Ешкімге айырбастамаймын. Ағалы інілі екеуі Хазіреті Мұхаммедтің саллаллаху алейхи вассалам айтқандарына риза болып, бәсе, көргенді адам осылай жасаса керекті. Ансаптылығың мен кісілігіңді бұған дейінде естіп келіп едік, енді өзіміз куәміз, деді. Зейдті шақыртып, мына кісілерді танисың ба деп сұрады. Әрине танимын. Кім бұлар? Мынау менің әкем, ал мынау әкемнің інісі. Бұл жауаптан соң пайғамбарымыз Зейдке қарап, сен менің қандай адам екенімді білесің, сені қалай жақсы көретінімді де білесің. Сені кет деп қумаймын, ер көзіңде. Қалғың келсе, менің қасымда қал. Ал егер әкеммен үйге қайтам десең, бара ғой. Тек ақылмен ойлап шеш, деді.
Зәйд салған жерден: «Мен еш жаққа да кетпеймін, сенің жаныңда қалғым келеді. Сен мені бауырыңа бастың, анамды да, атамды да жоқтатпадың» деді. Ұлының жауабын естігенде сасып қалған әкесі: «О, не қылғаның ботам-ау? Сен туған әке-шешеңді, ағайын туыс отбасыңды, азаттықты ысырып қойып, құлдықты, бодандықты қалағаның ба, жаным-ау?» деді. Зәйд айтқанынан қайтпады. «Жаным әкем, мен сендерді ұмытқаным жоқ, ұмытпаймын да. Бірақ қарсы алдымызда тұрған мына кісіден көрген жақсылықтарымды тілмен айтып жеткізе алмаймын. Мен не де болса осы адамның қасында қалғым келеді» деді. Кіп-кішкентай Зәйд осылайша Хазіреті Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалам шын берілгендігін көрсетті. Тағдыр оған нұрлы болашақ дайындаған еді. Жоғарыдағы жауабы соның алғашқы белгісі. Пайғамбарымыздың Зәйдті асырап алуы. Пайғамбарымыз Зәйдтің өзіне шын берілгендігіне қайтарым ретінде оны қолынан жетелеп қалың Құрайш жайлаған Хиджр махалласына апарды да халыққа былай деп үндеді: «Уа халайық, мұнан былай Зәйд менің ұлым болмақ, куә болыңдар. Мен оның, ол да менің мирасқорым». Меккеліктер бала асырап алғанда осылай жар салып халыққа білдіруді әдет қылған. Пайғамбарымыз да осы әдет бойынша көп алдында жариялап Зәйдті асырап алғандығын паш етті. Алғашқыда ештеңенің мәнісін ұқпаған Хариса Хазіреті Мұхаммедтің бұл әрекетінен соң өзінен өзі көңілі жайланып сала берді. Демек, ұлы құл емес, сенімді қолда қалатын болғаны ғой. Ләм-мим деместен Хариса еліне қайтты. Осы уақиғадан соң Меккеде жұрт Зәйдті Мұхаммедтің ұлы деп атай бастады. Кейінірек Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам пайғамбар болғаннан кейін Алладан түскен аян бойынша асырап алынған балаларды туған әкесінің атымен атап шақыру бұйырылды. Соған байланысты Зәйдті Зәйд ибн Хариса, яғни Харисаның ұлы Зәйд деп атайтын болды. Бұл жөніндегі аяттың түсіндірмесі төмендегідей: «Асыранды балаларыңды өз әкелерінің атымен атаңдар. Алланың құзырында ең дұрысы сол. Егер олардың әкелерін білмесеңдер, онда олар діндес бауырларың, әрі достарың болады. Олардың атын атағандарыңда байқамай қателессеңдер, күнәға қалмайсыңдар. Сендер тек жүректеріңдегіні ниет пен пиғылдарыңмен, қасақана істерің үшін ғана күнәға батасыңдар. Алла құлдарына өте кешірімді, ерекше мейірімді». Ахсаб сүресі 5 аят. Хазіреті Омардың ұлы Абдулла бұл жайында былай деп баяндайды: «Біз асырап алған баланы өз әкесінің атымен атаңдар» деген аят түскенге дейін Зәйд Харисаның ұлы деп емес, Мұхаммедтің ұлы деп атайтынбыз. Сондай-ақ сол аяттың үкіміне сәйкес асырап алынған балалар өгей әкесінің мирасқорлары саналмайтын болды. Хазіреті Зәйд Хазіреті Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарлық түскеннен кейін Хазіреті Хадиша мен Хазіреті Алиден соң үшінші мұсылман атану құрметіне ие болған. Ардақты пайғамбарымыз оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, Зәйдті ерекше жақсы көретін. «Уә Зәйд, сен өз бауырымызсың» дегенді жиі қайталайтын. Жанындай жақсы көретін Зәйдті кейіннен өзінің бір кездердегі күтуші тәрбиешісі Үммі Айманға үйлендіріп, бұл некеден пайғамбарымыздың ерекше ілтипатына бөленген Хазіреті Усама дүниеге келген.